Армысыз құрметті көрермен, дәл қазір эфирде Мақпалдың мекен айдары. Бүгінгі менің қонағым Балжан Қанапина есімді қарапайым ғана Астананың тұрғыны, қарапайым 23 жастағы келіншек, екі баланың анасы, ата енесімен тұрады, 73 мың оқырманы бар, футблогер, былай қарағанда. Бірақ кез келген адаммен тілдесе отырып, кез келген адаммен сырласа отырып, әр адамның ішінде өзінің тағдыры бар, өзінің айтылмаған әңгімесі бар екенін аңғарасың. Есімде осыдан, Балжан ханым, қош келдің. Осыдан есімде екі апта бұрын мен түн ішінде өзім инста парақшама, әлеуметтік желідегі парақшама өзімнің балалық шақтағы ауруханада қалып кеткенім жайлы жаздым. Сол күні түнде маған енді көптеген оқырмандар легінен бірден жауап келеді. Солардың арасынан білмеймін, жазып алдым да, сол әсерден шыға алмай өзім көңілім толқып жатқанда сенің сол жазған жауабың, хатың маған жазған бірден жүрегіме әсер етті. Сен өзің, мен сені танымайтын тұғым, сен өзіңнің ата-анаңның қалай айырылысқанын, әкеңнің қазір қалай жалғыз қиналып жүргенін, анаңның басқа біреуге тұрмысқа шығып кеткенін соншалық тұрып мөлдіретіп жүрекпен жазған бұл керек, ол мен жүрегіме бірден әсер етті. Түн ішінде мына қыз кім болды екен деп одан әрі сен туралы хатыңды екі-үш қайтара оқып шықтым. Мен сол хатты оқу арқылы сенің ішіңдегі кішкентай ғана бондидің өксіктігін, жүрегіндегі жылағанын көрдім. Кішкентай ғана бондидің ананың құшағын аңсап жүргенін сездім. Кішкентай бонди нені аңсайды? Ол кімге өкпеледі? Мен өкпелі... Қазір өкпелемейін десем де жүрегімде тұр ол. Әке-шешеме өкпелі шығармын. Әке-шешем неге айырылысып кетті? Неге мен жалғыз бауырсыз қалдырды деп ойлаймын? Неге басқа бауырларым болмады? Сен 5 жасында айырылысып кетті олар? Иә, 5 жасында айырылысып кетті. Енді сол өкпел жүрегімде қалып отыр. Енді жарайды, ол өтіп кетті. Енді алға қарай жүру керек, өмірімді алға қарай алып кетуім керек. Әркім бақыты өзіне ғой. Сенің отбасың бар, балаларың бар, атаның бар. Бірақ сонда да мен бақытты болу үшін, толық бақытты болу үшін сол әкемнің бақытын ғана ойлаймын. Енді анамның өзінің отбасы бар, екі ұлы бар. Отбасы болса, ол бақытты. Мейлі оның үй жайы жоқ болса да, ең бастысы балалары бар, жары бар жанында. Ал әкемнің ешкім жоқ. Анасымен ғана бір ауылда тұрып жатыр. Туысқандары да араласпайды. Сондықтан да мен арманым осы өмірдегі ең бірінші арман. Сол әкем жар тауып, бақытты болып, менен басқа балалар болса екен деп ойлаймын. Ол мысалға да, Балжан, ол әкеңнің қателігі, әкеңнің өзінің тағдыры да, ол өзінің тағдырына сай, өзінің жіберген жаңағы ошибка дейді, өзінің жіберген қателіктеріне сай, өзінің тағдырын алып жатыр да. Сенің өмірің, сенің өмірің, сенің екі балаң бар, отбасың бар. Сондықтан өзің өміріңді сүруің керек сияқты да. Сол жібермейді. Әкем, мен өзіме міндет қылып алғам. Әкеме әйел тауып беруім керек, әкем бақытты болу кету керек. Менде сол жібермейді. Былай өзім бақыттымын деп айталамын. Әрине, балаларым бар, жарым бар, сүйікті. Бірақ сонда да сол жібермейді, көкейімде тұр. Неге кішкентай кезіңде 5 жасында анаң мен әкең айырылысқанда сен неге әкеңді таңдадың? Әкең қасында қалуды таңдадың? Әкемнен жылу көп болды. Анам суық болды маған негізі. Анам негізі жақсы адам, әкем де жақсы адам. Туыстарымда білем, жаман адамдардың өзінде мейірімділігі болады ішінде. Барлығы да жақсы. Бірақ өмірде барлығы да барлық адамдар қателік жасайды. Мен ойымша әке-шешем ғана кінәлі емес бұл жерде. Бүкіл қоршаған жаңағы туыстары, барлығының қателіктері болып тұр. Неге жол сілтеп жібермеді?
бұлай істеуге болмайды, мына қызды жалғыз қалдырасыңдар деп айтпады. Неге? Соған өкпелім жаңағы сіз айтқандай. Апаңа өкпелейсің бе, әкеңнің анасына? Өкпелеймін. Бүкіліне өкпелеймін мен. Мен сенімен танысқан кезде, Балжан, содан сенің жаңағы маған жазғаннан кейін пікірді, мен сенің парақшаңа кірдім. Сен туралы бұл қыз кім екен, неге бұлай жазды деп қарасам, бірде бір сенің суретің жоқ екен. Еш жерде сен жүзіңді көрсетпейтін екенсің. Қазір неліктен жүзіңді көрсеткің келмеді? Мен адамдардың пікірінен қорқам. Мен сондай адам. Біреу бір жаман нәрсе жазып қалса, соған көңіліме алып, жаңағы депрессия дейді ғой, соны көңіліме алам да жылап қалам, соны ойлаймын. Сосын ойладым, өзім өмірімді көрсетпеген мазалырақ деп. Қазір енді фуд-блогер болғаннан кейін тек қана фуд-блогер болып, жаңағы тағамдарды ғана жасауын көрсетіп, жасап көрсетейін деп, жаңағы үлгі болайын қыздарға деп. Сөйте тұра, бірақ сені алдында, мұның алдында Айнұрдың асханасына фуд-блогер ретінде шақырып, тағамды, тәтті тағамдар істесе деп шақырғымыз келген кезде, сен мен эфирге шықпаймын деп жауап алғанбыз сенен. Сөйте тұра, қорықпастан Мақпалдың мекеніне келдің. Неге? Бұл шешім саған қалай келді? Ойландым, сіз айтқан кезде. Түнімен ойланып шықтым. Негізі бұл өкпемді жібер керек деп жаңағы. Ішімдегіні айтуым керек, жаңағы әкемнің туыстары бар, яғни әкемнің туыстары ол менің апамның жаңағы әкемнің анасының туыстары. Сол кісілер жалғыз тастап кетті да, мен әкем мен апамды. Сондықтан сол кісілер апамның көз тірісінде келіп алдына. Не айтқың келеді оларға, қазір айтшы? Ол кісілерге айтшы. Аттарын атап айтшы? Аттарын атамай қояйын, өздерде көріп тұрса біліп тұрған шығар. Ол кісілерге айтарым, көзі тірісінде, апамның көзі тірісінде, 74-ке келіп қалды ғой, келіп кешірім сұрап, кешірім сұрау қиын әрине, бүкіл адамға кешірім сұрау қиын. Кешірім сұрамаса да апа деп келіп, арғарай сөйлесіп, қарым қатынасты арғарай алып кетсе де апам мен кешіреді. Себебі оларға внимание дейді ғой орысша, жетіспейді. Мен алыстамын, жырақтамын, қастарында ешкім жоқ. Әкең мен апаңды ойламайтын күнің бар ма? Бар, өтірік айтпайық қойын. Мен өзімді осы фуд-блогер жағын, кондитерлік жаңағы торттар жасап, тәттілер жасап, кішкене өзімді басқа жаққа қарай көңілімді аулаймын. Ойламауға тырсам. Себебі мен ойласам, үйдегі атмосфера басқаша болады. Мен көңілсіз жүрем, жолдасыма қалай қарайым, мысалға. Жолдасын мен ара қатынасында жақсы болу керек. Оны да ойлайым. Сондықтан да өзімді басқа жағынан алдайым. Солай ұмытам. Қашан қалдайсың? Білмеймін. Ал сенің қазір өзіңнің атаңмен енеңмен тұрасың, үлкен атамен. Үлкен атамен. Сол кісілер туралы айтшы, сен ол кісілерді қатты жақсы көретінді айтып қалдың. Иә. Мен үлгі тұтатыным, атақты адамдардан үлгі тұтпаймын мен. Мен үлгі тұтатыным қайын жұртым. Ең бастысы менің енем көріп отыр қазір. Үлкен енеме рахметімді айтам. Мен жан дүниемді. Жан дүниемді түсінді. Басында түсінспеушілік болды. Мінездерімді көрсеттім әрине. Қайнатамды ренжіттім. Сол кісіден қатты ренжіткем қайнатамды. Сол кісіден кешірім сұраймын. Енеме үлкен рахмет, сол жан дүниемді түсініп, қазір деген айқайлап жіберетінде әдетім бар. Одан арылуым керек әрине, өз өзімді тәрбиелеумен ғой. Мені ешкім тәрбиелемеген. Әжем қолында өстім әрине, бірақ әжем деген мені өзімшілдік бар әжемде. Өйткені әркіммен
араласпады, туыстарымен араласпады. Сондықтан өзім-өзім деп қалғаннан кейін мені сондайға үйрете бастады. Жоқ, кінәламайын мені әжемді. Өзі сондай мінезі. Жалғыз ұлы бар. Мен енді жалғыз қызбын. Бұрындары кішкентай кезімде біреу ренжітіп қойса, апама айтамын деп шығатын, апама айтып баратынмын. Апам сосын маған былай тәрбиелеу керек еді негізі. Жаным, қоя сал, кешірім сұрай сал, құшақтаса сал деп. Жоқ, олай тәрбиелемеді да мені. Барып, одан тура менде солай болатын. Одан ары қарай ұшықтырып, қадірімді кететін кішкентай кезімде. Мен ешкімде ойнамай қоятын. Жалғыз болатын. Сосын өсе келе әке-шешемнің осы айырысып, былай да қашып, әкеме біресе бар, біресе шешеме бар, екі жақты болдым. Ананың махаббатын аңсап тұратын сияқтысың. Иә. Сізді көрсем мен, Мақпал апке, сізді көрсем, сіз маған ана сияқтысыз. Өйткені мен сізбен ашып сөйлесе аламын. Әрдайым өзім ішімдегі не тұрғанын сізге айта аламын. Сіз маған мотивация дейді ғой, мотивация беріп тұрасыз. Жібер, барлығы жақсы болады деп. Ол сөзің өзі қаншама көмек. Балаларың алдында өзіңді кінәлі сезінесің бе? Иә. Балаларымды кейбір кезде ұрып қоятын жағдайлар болады. Тыңдамай кеткенде мен енді тәрбие көрмегеннен кейін, жақсы тәрбие көрмегеннен кейін өзім балаларды қалай тәрбиелейтінін білмеймін. Ұрып қойып жатамын да, артынан жаным-ау сені неге ұрдым екен деп құшақтай салам. Құшақтап құшағыма алам. Ондай тәрбие бермеу керекпін мен балаларға. Тек махаббат пен мейірім беру керек. Иә, соны үйрену керек маған. Анаңа не айтқың келеді? Анама айтарым, жақсы көремін ғой анамды. Жақсы көремін деп айтпайтын мен. Мен негізі ай. Сен мені жақсы көрмейсің деп айтады маған. Жақсы көремін, неге жақсы көрмейм? Бірақ мен қоңырау шалып іздемейм. Мен сондай мінезім, не істеймін енді? Ішіңде қатып қалған ашу бар ма әлі оған деген? Анама деген ба? Болды, жоқ, жібергем мен. Жай ғана өкпелі болғам. Әлі де мүмкін сол жаңа айтып жатырсыз ғой. Өкпем бар ма деп. Мен сенің бойыңнан бонди, қайсарлық пен жалтақтықты қатар көрем. Иә. Yeah. Жалтақтаймын. Және қайсарлықты да көрем. Екеуі қатар бәсекеге түсіп тұрған сияқты. Біреуінің аттың басын жіберу керек қой. Ал өзің, мен осы әлемге бәрін дәлелдейм, мен жұрттың бәріне дәлелдейм деген сезім бар ма сенде? Жоқ, ондай болған бұрын. Әке-шешеме дәлелдейм, мен мықты ағылшын тілінен, мамандығым ағылшын ғой. Ағылшын тілінен керемет бір переводчик, аудармашы болам. Керемет жерде жұмыс істеймін, мен дәлелдейм, мен мықтымын деп. Ондай болған. Менде қазір жоқ. Мен жай ғана қазір өзім сүйікті ісіммен рахаттанам. Мына футблогер. Шаршасам да, өзім шаршап тұрсам да, маған ұнайды сүйікті ісім. Оған қалай келдім? Оған ойда жоқта келдім. Инстаграмды ақтарамыз қазір. Инстаграм деген дамып кеткен, ақтарып түнде, мен түнде өзім 2-3-ке дейін ұйықтамай сол Инстаграмды ақтарып солай жататын. Сол кезде бір қыздың рецепттерімен бөлісіп жатқанын көрдім. Маған ол негізі ұнайды, тамақ істеу ұнайды, тәтті жасау ұнайды. Үйдегілерді қуантып, маған күйеуім, жолдасым, мынау тәтті болыпты, мынау керемет болыпты деген мотивация береді, маған шабыт алам. Шабыт алып ары қарай соған маған бір нәрсе жетіспейтін сияқты болды. Сөйтсем осы футблогерсіз маған жетіспейтін сияқты болды. Осы футблогерді бастағанда рецепттермен бөліскенде адамдардың алғысын жаңағы маған алғыс айтып жатады. Рахмет саған, осылай жақсы шықты, сондай пысықсың деп. Мен мақтанғанды, мақтасын мені, ой кереметтей мақтасын деген ой жоқ менде. Маған шабыт береді.
алғашқыда сені мақтаған кезде, сол саған бір нәрсе үшін жүрегіңдегі бір жаңа қалып кеткен жараны жазу үшін саған жұрттың мақтағаны керек болды ғой. Өйткені өзіңнің біреуге керек екеніңді сезініп, кішкентай кезіңде қалып кеткен жаңағы өзіңдегі өкпе реніштің орнын жабу үшін керек болды ғой. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Оны мойындағым келмейді былай. Өсуің үшін. Бірақ, иә. Мен туысқандарымнан, ата-анамнан емес, басқа адамдардан жылулық іздедім ғой. Басқа адамдар. Достарым көп болды, достарым әлі де, Аллаға шүкір, достарым да көп, барлығы да. Мен рахмет, рахмет, күшті, жақсы деп біреуге комментарий, пікір айтқан жақсы көрем. Оған шабыт беріп, өйткені ол маған керек. Мен адамдар түсінем. Мейлі оның бір нәрсесі дұрыс болмай қапты. Оны төмен түсірудің қажеті жоқ. Тек алға біреу арқылы маған біреу шабыт берсе, біреу маған сен жақсысың, солай жаса десе, мен де басқа адамдарға солай істегім келеді. Онда былай сұрақ қояйын бүгінде. Бір жарым жылдың ішінде 73 мыңнан астам оқырман жинадың. Өзіңді қайдымгідей қызу қайнап жатқан қазаныңда жұртқа тағамдарын ұсындың, жұрттар саған қызу пікірталас жазып жатты. Осы бір жарым жылдың ішінде сен 73 мың жаңа оқырман саған не берді? Және бір жарым жылдың ішінде қаншалықты сен өзгере алдың? Бір жарым жылдың ішінде мен өзіме сенімділік ұлғая бастады. Әлде бірақ сенімділік жоқ. Бірақ арасында орын өңірек. Қарағанда жақсы сенімділік. Мен қолымнан келеді. Бір іс келеді екен деп ойлаймын. Осы сүйікті ісіммен ақша табуды да білу керек та. Сүйікті ісіммен. Сен жақсы көруің керек ол істі. Және ақша да таба алу керек. Бірақ ол ақшаға құнығып кетпеу керек. Сен сүйікті ісіңді, бірінші сүйікті ісіңді ары қарай жақсы көру керек. Мен енді осы жерде сенің тәтті тоқашыңның дәмін таттым. Өте маған қатынады. Соншалық өзімнің жаның сияқты нәзік әрі дәмді деп мақтап қояйын. Жалпы өзіңнің жолдасыңмен қарым-қатынасың жайлы айтып берші. Жолдасыммен қалай таныстың? Агент желісінен. Бұрындары Инстаграм жоқ болды, WhatsApp жоқ болды. Агент желісінен 2,5 жыл бойы екеуміз бір-бірімізді көрмегенбіз. Солай сөйлесіп жүрдік. Бірде бір рет ұрыспағанбыз. Бірде бір рет ұнамай қалу ондай болған жоқ. Жай ғана бір-бірімізде әңгіме болмай қалады. Ол кезде демаламыз. Бірақ 2,5 жылдан кейін осы Астанаға менің арманым осы Астананы көру болды. Теледидарды. Сол арманым осы Астананы көріп, сол жерде тұрсам екен деп ойладым. Арманым бірі орындалды, Аллаға шүкір. Осы жарыммен 2-3 рет кездестім. Алды-артыма қарамай тұрмысқа шығып кеттім. Қазір жарыңмен, екі балаңмен, үлкен ата-енеңмен тұрасың. Иә. Қиын емес пе үлкен кісілермен тұру? Басында қиын болды. Қазір үйренісіп кеттік. Неге? Енемнің арқасында. Енем барлығын ұстап отырады. Барлығына жақсы ұрыспен емес. Бүгінгі көйлегіңді енең таңдап берген екен. Иә, енем таңдап берді. Енем деген барлығын ойлап былай, барлығын ренжітіп алмайын дейді. Ананың көңіліне қарайды, мынаның көңіліне қарайды. Сосын өзің біл дейді. Сонда ойланасың. Енем солай ұрыспайды. Ешқашанда. Ұрысып, айғай шу ондай жоқ ол кісіде. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, бұны тыңдап көрейік. Сәлеметсіз ба? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Иә, сәлеметсіздер. Алло? Айта беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. Иә. Мына қызым кім? Ә, қызым. Ол өзі сөйлеп тұр ғой. Иә, иә. Естіп отыр, естіп отыр. Иә, қызым, мен де сен сияқты апаның қызымын. Мен де апаның мен тәрбиелеген. Ол апаның қыздарының бәрі солай болады. Апаң сені жаманға тәрбиелеген жоқ. Сені апаң наоборот ақылды қып, жігерлі қып тастаған. Ол апаның балалары бәрі өжет, бәрі күшті болады. Сондықтан сен апаңның сондай әкені қорғаштап, тұмсықтыға шоқытпай деп айтады ғой қазақта. Сондай болып өскесің ғой, онда тұрған түкте жоқ. Ал мамаңды, папаңды бәрін кешіру керек. Молодесің. Мен сені, және енеңмен жақсы болғаның өзі апаңның арқасында деп отыр.
Сондықтан ешқандай көңілің іштен алма, апаң саған жақсы тәрбие берген. Ол сен апам мен тәрбиелемеді дейсің. Неге тәрбиелемеді? Жоқ, ол кісі тәрбиелемеді. Сен отырған өз апаңның арқасы. Тәрбиелемеді деп отырған жоқ. Ештеңе міне нетті, мен сені мақтанып отырмын сенің осындай тәрбие алғаныңа. Рахмет, сау болыңыздар, бақытты болыңыздар. Рахмет сізге. Мен айтарым, рахмет сізге. Иә, тәрбие екі түрлі тәрбие болады ғой негізі. Сыпайылық, біреуді жақсы көру. Иә? Біреуді жақсы көру. Кішірейе салу керек. Кішірейе салу керек. Сондай тәрбие бар. Ол тәрбие әке-шешесі бірге тәрбиелеген балалар сондай тәрбие алады. А мен әке-шешем екі жақта болған соң, мен апам осын иә, мен апамды жаман көрмеймін, ол мені жаман тәрбиеледі деп айтпаймын. Просто сол жерінен қателік жіберді да мені. Өзімшіл болуға тәрбиеледі деген. Бірақ апамды әрине мен қорғаштағысы келді. Ол бар білгені сол еді. Иә, бар білгені сол. Әке-шешесі жоқ қой, мен қорғаштайын бұны. Мен бауырына басып, мені былай ұстап отырды ғой. Маған ұрыспады, бетіне қақпады, мысалға. Мен негізі ақшадан таршылық көрмедім. Әкем барлығын алып берді. Өзі... Әкең Бонди деп еркелететін. Иә, Бонди деп еркелететін, сондықтан да парақшамды да Бонди деп қойдым. Мен әрдайым әкемді есіме алып отырым. Әкеңе қазір жар іздеп жүрсің. Иә. Жар табылса екен, енді ұятты болса да, балалары, бала туып беретіндей болса екен. Менен басқа балалары болса екен, мейлі кішкентай болса да, өзін ұрпақ қалдырса екен. Жалғыз өз. Анаңмен соңғы рет қашан сөйлестің? Анаммен сөйлесіп тұрамын, анаммен араласамын. Тек анам маған да ренжіп қояды, неге қоңырау шалмайсың, неге мен іздемейсің деп. А кейіннен кейін, жоқ, ондай айтпайтын болды, кейіннен кейін. Қолым тимей жатыр ма деп. Мен, иә, қолым тимей жатыр деп қоямын, бірақ қол тиетіндерде уақыт болады ғой. Өзім сондаймын, не істеймін. Бір бойыңда бір мейірбандық пен қаталдық қатар бар сияқты ма? Иә, екеуі де бар. Басқа адамдарға жаным ашып тұрады. Себебі басқа адамдар маған көбінесе сол кісілерден жылылық болды да. Сондықтан сол кісілерге жылылық болып тұра ма өзімнен? Өзімде түсінбеймін. Ал өзіме жақын адамдарды кішкене қаталдауым. Балаларға да сондаймын ғой. Ұрып қоямын. Ал енді басқа адамдар дегенім енді араласатын адамдарым ғой. Сізге хабарласқан тағы да көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен қонақпен тыңдап тұрмын? Иә, тыңдап тұрмын. Қонаққа да пікір айтқым келеді. Айта қойыңыз. Бұл қонағымыздың өткен өмірін ұмытып, қолдағы бардың қадырын білсе екен деймін. Тез жоқтай бермей, жаңа күйеуі бар екен, ата-анесі бар екен, балдары бар екен, сүйікті ісі бар екен. Ол да бір бақыт қой. Бұл жыламай, жаңағы ата-анесіне, ата-анасына, апасына ренжімей, адам білмесе, білмегенін қалай үйретеді дейді. Әркім өз қолына келгенше тәрбиелейді ғой. Сөзін тыңдап отырсақ, ақылды қыз сияқты, келіншек сияқты, иманды қыз, иманды келіншек сияқты. Соны өткенді ойлай бермей, деп көңілді алға қарай ұмтылғаны өте дұрыс, бақыты өте дұрыс. Тек бір сөйлеуде энергиясы қоршаған ортаға әсер етеді, сол үшін үйдің берекесіне кетемін деп ойлайды. Ол мен ойлаймын. Тек сәттілік тілеймін. Рахмет сізге. Мен өз ойымды тұжырымдасам, мен ойлаймын да, мысалға, ол кісілердің айтып жатқан әрине дұрыс қой, саған жақсы пікірлерін жылып, пікірлерін білдіріп жатыр. Бірақ сен осы жерге келіп, осыны айту қадамыңның өзі, сен өткен күндерге қол сілтеп, өткен күндерді ұмытайын деген қадам, шын біле білгенге. Егер сен жылап, жүрегің ауырып отырсаң, үйде отырар едің жылап, ол кісілермен ренжісіп. Сен осы жерге келіп, қайта оны айту арқылы, шығару арқылы оған бір
қадам жасап тұрсың, оған ұмытайын деп тұрсың. Сосын мен ойлаймын, жайдан жай бұл өмірде адамдар кездейсоқ кездеспейді деп. Сен сол түні жазған кезде менің жүрегімді қатты селт еткіздің. Бүгінгі мен әр бағдарламама келген қонақпен пікірлесе отырып, әңгімелесе отырып, өзіме үнемі қажетсін, жүрегім түкпіріне салып қойып қоям. Бірақ сенімен кездесу арқылы бүгін мысалға мен түсінгенім, сенімен соншама сенің айтқан әңгімелерің менің жүрегіме соншама жақын, мен сөйлеп жатқан сияқтымын. Мен айтып жатқан сияқтымын. Сондықтан бұл өмірде мен мысалға саған бекерге кездеспеген екенімді түсіндім. Сенің әңгімені айту арқылы ол адамдар сырттан айтқанмен оны ешкім түсініп сезіне алмайды. Оны ол сол сәтте болған жоқ. Ол айту оңай сырттан саған келіп, басқаша пәлен деп ақыл айту бір нәрсе. Ол сенің жүрегіңдегі жараны бір сәтке алам деп сен ала алмайсың. Ол жараны алу үшін де саған уақыт керек. Ол жара сенің жаныңды жегідей жейді, сені жылатады. Сондықтан мен сені түсініп тұрмын бүгінде жаным. Уайымдама жаным. Тағы да өзің не айтқың келеді? Осындай пікірлерге жалпы айтып отырсың. Мен қыздарға, қазіргі жас қыздарға айтарым, барлық бақыт осы біз әйелде. Жас келіндер қазір ажырасу көп болып жатыр мысалға. Мен ата-анамды көремін де, мен ондай қадамға жол бермеймін. Енді мысалға да сен бүгінде осы ақылға, осы кемелділікке сен 23 жасында келіп тұрсың. Мен енді 37-ден асып 38-ге келген кезде енді өмір жайлы ойланып, енді өзімнің бұрыс емес, дұрыс емес жерлеріме енді көз тоқтатып, ақыл тоқтатып, өзімнің ақымақтығыма көзім жетіп, өмірімді өзгертуге талпындым. Сен әлі кішкентай, менің сіңілім бола тұра осындай қадамға барғаның қуантады. Әрі жалғай бер. Мен басында әрине менде де барлығы гладко дейді ғой, ондай болған жоқ. Әрине сіңісіп кету де қиын болды. Жаңағы қайнатаммен, жаңағы кім енемді де ренжіткен күндер болды. Әйелдер жайлы айтсаң, уақытымыз аз қалды. Иә. Енді барлығы өткенші дейсіз ғой, өткенші екен. Сондықтан да барды бағалайық. Балаларың бар ма? Сүйікті жарың бар ма? Жарыңның көңілін табу керек. Ең бастысы жарыңды құрметтеу керек, қорқу да білу керек. Қорқа білу керек және сыйлау керек. Жарың жұмыстан келіп шаршап тұрса, оның алдына түсіп барлық жағдайды да жасау керек. Енді ондай керемет келін, керемет жармын деп өзімді жар салмаймын, бірақ барлық адамдарда өзінің минустары болады. Бірақ сонда да мен күйеуімнің көңілін табу керекпін деп жарын бірінші жақсы көру керек. Ең үлкен құндылық отбасы дейсің ғой. Иә. Отбасын сақтап қалу керек. Ол өзіміздің қолымызда, әйел кісінің қолында. Қандай арманың бар енді? Кішкентай. Кішкентай Бондимен сөйлеш, ол нені армандайды? Менің арманым әкем жар тауып, бала шағалы болса екен. Ең бірінші арман. Ары қарай өзі болар. Өзіңе қатысты ше? Өзіме қатысты еш нәрсе армандамаймын. Осы қазіргіде мен жартылай бақтым. А жаңағы арманым орындалса, мен толықтай бақтым деп сезін алам. Осы менің уақыт біздің тәмамдалды. Енді уақыт бітіп жатыр деген хабар келіп жатыр маған, соны тыңдап қалдым. Бүгінде айналайын. Әр кездейсоқ кездесу болмайды деп жаңа айтып өттім ғой. Біздің бүгінгі кездесуіміз бұл сенің жаңа өмірің, сенің жаңа толықтай бақытты болуыңның бастауы болсын. Жүзіңді төмен салма, бетіңді, жүзің жарық болсын дейді қазақ. Иығыңды көтер, еңсеңді көтер. Мен сені жақсы көремін. Сен сияқты сіңілі тапқаныма қатты қуаныштымын. Осымен бақытты ел бағдарламасы тәмам. Ертеңге дейін сау саламатта болыңыздар.